Биыл Бұланды ауданының дамуына облысы қазынадан 1 миллиард 780 миллион теңге бөлініпті. Соның 753 миллионы жолдарды жөндеуге жұмсалған. Айталық, осы жылы аудан орталығындағы қос көше жөндеуден өтпек. Соның бірі осы Балуан Шолақ көшесі. Жоба құны 229 миллион теңге. Протяженностью 11 километров 300 метров. Жалпы алғанда 11 шақырым жол жөнделеді. Яғни қала ортасындағы екі көшеге асфальт төселіп, тротуарлар орнатылады. Сондай-ақ ол көшелерге толығымен жарық тартылады. Айта кету керек, облыс бойынша Бұланды тротуары аз аудандардың қатарында. Осы ретте аудан орталығында жаңа тротуарлар салынуда. Есть возможность надо пошире делать тротуары. Мүмкіндік болса, тротуарларды кеңірек істеңіздер. Себебі қыста қолмен тазалауға тура келеді. Әйтпесе 2 метр қылып жасасаңыздар шағын тракторлар сияды ғой. Бірінші кезекте қыстың қамын ойлау керек қой. Бұл өте маңызды сұрақ. Бүгінде жөндеу жұмыстарын 90% орындалған, ал осы ай соңында нысан пайдалануға берілуі тиіс. Абзал Азаматұлы, Дархан Жұбаев, Берік Манап, Көкші ақпарат.